ғалымдардың мәртебесін көтеру қажет. Жаңадан тағайындалған ғылым және жоғарғы білім министрі Саясат Нұрбек ғылымның болашағы зор сала екенін дәлелдеуіміз керек деп отыр. Ол бұған дейін жаңа мамандықтар атласы болашақ бағдарламасының жаңа модель секілді бірнеше ұсыныс айтқан болатын. Ал жоғарғы білім беру саласында бірінші кезекте сапаға мән берілетінін айтты. Міне осы идеяларды жүзеге асыратын мүмкіндік берілді деп қуанышын жасырмаған министр, әзірге ведомство құрылып үлгермегендіктен кабинетінің де жоқтығын айтты. Кресло жоқ қой. Бейді кабинетте жоқ, ғимаратта жоқ, адамда жоқ. Сол бұрын болған министрлікті екіге бөлу процесі басталды. Бірақ бұл сәл күрделі процесс. Бірінші мақсатымыз министрлікті құрып алу. Мен 41 жасқа толдым. Биыл қолым қышып атыр. Өзімнің бастамаларымды, пікірлерімді жүзеге асыруға бірінші рет өмірімде мүмкіндік берілді.